Мұқағали Мақатаев, «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым — халқым менің. Соған берем мойнымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің. Тас жүректі тілімменен тілім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліме түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан ерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ ақ келдағы отауменен. Түтін түтет, өс, өрбі, көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұраса менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені мұндай бақытты жарата ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан: Атырау, Алтай, Арқа Алатауға.